Шымкентте ақылды автотұрақ жобасы тағы да кейінге қалды. Бұл істі Шымкент әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы мен оған серіктес компания 1,5 жылдан бері жүзеге асыруға тырысып келеді. Смарт автотұрақтарды бір кездері пилоттық негізде сынапта көрген, содан көп ұзамай қала көшелерінен алынып тасталды. Қазір шаһарда заманауи автотұрақ жоқ. Қайта көлігіңізбен жол шетіне аялдай қалсаңыз, тұрақты емденіп 100-150 теңгеден ақша сұрайтындар көбейген. Мән-жайды Нұрбек Байбосын баяндасын. Заманауи автотұрақ жобасына жетекшілік еткен Мұрат Әбдүлменовтің айтуынша нысанды дайындауға 20 миллион теңге қаржы жұмсапты. Алайда кәсіпкер осы істі атқару барысында мемлекеттік орган тарапынан түрлі қағазбастылық кедергілерге тап болғандығын айтады. Әзірге көлік қоятын орын қағаз жүзінде дайын. Әкімдік рұқсат етсе, күні ертең іске кіріспек. Парковки появятся, вообще они могли бы появиться еще, я не знаю, полгода назад. Негізінен бұл автотұрақтар жарты жыл бұрын іске қосылу керек болатын. Ұлттық кәсіпкерлер палатасында тарифке бағаға қатысты сұрақ туындап, уақытынан кешікті. Осындай себептер өте көп. Енді мемлекеттік органдар қолға алыңдар десе, біз дайынбыз. Мұрат Мөбәрәкұлының айтуынша, оған әріптестік негізде жұмыс жасау қиындық туғызған. Бастапқыда жобаны Шымкент әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы қолдаған. Сол себепті жобаның 49%-на иелік етіпті. Әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы ақылды тұрақ үшін 20 жер учаскесінде уақытша жалға алған. Ақылды тұрақтарды тиісті деңгейде жұмысын атқаруды қамтамасыз ету үшін әкімдік тарапынан ережелер қабылдану керек. Ол ережелер қазір қабылдану сатысында. СПК өз тарапынан ол ақылды тұрақтарды не істейміз, не істемейміз деген шешімнен әлі алыс. Бірақ ол шешім тиісті деңгейде барлық көрсеткіштерді зерттей келе, ол экономикалық жағынан, ол құқықтық жағынан, және де жоғарғы халыққа әлеуметтік зиян еместігі жағынан зерделеп келіп шешім қабылданады. Әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясындағылар заманауи автотұрақты әлі де жетілдіру қажет деп санайды. Сол себепті оған уақыт қажет. Бұл жоба халыққа қажеттілік үшін жасалатындықтан оны бүгін шүгесіне дейін талдау керек дейді мұндағылар. Шында да қазір қалада автотұрақ мәселесі бас ауыртар тақырыптың бірі. Кез келген жерді көлік тұрағына айналдырғандар халықтың қалтасын қағуда. Сіз айттыңыз ғой, 100 теңге дедіңіз. Енді сіз чек бірдеңке бересіз. А чекті нам дадите? Нет. А почему? Чек жоқ. Чек жоқ? А почему не отдал? Негізі коммуналдық жаңағындай ақылы автотұрақ қарастырылмаған жолдың бойындағы тұрған барлығы автотұрақтар бүгінгі таңда тегін. Қалада жаңағы айтқандай заңсыз автотұрақтар жоқ деген жоқ негізі. Сол жақта жұмыс істеп жатқан алаяқтар көп та бізде. Машинник дейді ғой. Тұрып алып, қала таяғымды ұстап алып, ақшасын жинап жүргендер, мұндай азаматтар көп. Ол бойынша бізде әкімшілік полиция бар, солар жұмыс атқарады. Жалпы шаһарда 230 мыңнан астам көлік тіркелген. Сарапшылардың пікіріне сүйенсек, бұл көліктердің тиісті тұрақпен қамтамасыз етілу деңгейі 10%-тен де төмен. Осыны ескерген қалалық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдар басқармасы келер жылдан бастап заманауи автотұрақтарды көше бойына орналастырмақ. Ақылы арнайы жабдықтармен және паркоматпен, камерамен жабдықталған автотұрақтар өзі ашу біз жоспарлап отырмыз ұйымдастыру бойынша қалада. Бүгін таңда ережесі қазір енді бекітуге жан-жағымен келісіліп жатыр. Ережесі шыққаннан кейін біз уже оны мәслихатқа ұсынамыз. Мәслихатта біз арнайы жол жаңағы тарифі бекітетін боламыз. Және іске асыру үшін ГЧП арқылы конкурс ұйымдастырамыз. Шаһарда қазір не көп автотұрақ көп. Базар маңы сауда орталығының жаны тіпті көше бойында да. Алайда оларды бірізге келтіру заман талабы. Сондықтан да келер жылдың көктемінде қала көшелеріне қойылатын зияткерлік жүйе мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында жүзеге асырылмақ. Жасыратыны жоқ. Мынадай заңсыз автотұрақтар, яғни кептеліске себепкер. Тіпті кей кездері халық жаппай мінетін қоғамдық көліктердің де жүрісіне кедергі келтіреді. Ал кей кездері апатты жағдайлар осындай автотұрақтардың кесірінен орын алып, арнайы техникалар баратын жеріне жете алмай жатады. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Мұсатов, хабар 24 Шымкенттен.